Армысыздар көрермен, бүгінде интернеттегі алаяқтық етек алған азаматтарды алдап соғып, қаржысын үптеп кетудің мың сан схемаларын ойлап тапқан алаяқтарға қарсы күресте толастаған жоқ. Тіпті таяуда мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ішкі істер министрлігіне интернеттегі алаяқтық пен қаржы пирамидаларына қарсы әрекетті күшейте түсуді тапсырған еді. Дегенмен, оңай олжаға дәндеген интернет алаяқтары өздерінің айлаларын асырып бағуға тырысуда. Жалған нөмірмен телефон соғу арқылы ізін суыту жағдайларда аз емес. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш министрі Бағдат Мусин Қазақстанда алаяқтар қоңырау шалатын жалған нөмірлердің қыркүйектің соңына дейін бұғатталатынын мәлімдеді. Себебі интернет пен телефон арқылы халықты алдайтындардың қарасы күрт көбейген. Мысалы, 2016 жылы мұндай алаяқтықтың 1000 жағдайы тіркелген болса, 2021 жылы ондай әрекет 21 мыңға дейін өскен. Олармен күрестің тиімді жолы туралы министр Бағдат Мусин былай дейді. Бүгінгі таңда алаяқтармен күресудің тиімді әдістерінің бірі жалған нөмірлерді бұғаттау. Қыркүйектің соңына дейін байланыс операторлары алаяқтар қоңырау шалатын жалған телефон нөмірлерін анықтап бұғаттайтын болады. Алаяқтық фактілерін орын алуы көп жағдайда банк операцияларымен тікелей байланысты. Бұдан былай ұялы нөмірлерді тіркеу кезінде биометриялық сәйкестендіру жүйесі де енгізілуі мүмкін. Бұл нөмірлердің бөтен адамға тіркелу жағдайларының алдын алады. Министрдің пікірінше, интернеттегі алаяқтыққа қарсы ақпараттық түсіндіру бағытында банктермен тығыз әрекет жасалғаны жөн. Банк қызметкерлері тұрғындарға хабарласқан уақытта оның шынымен де банктен хабарласып тұрғанына көз жеткізу үшін SMS хабарламалар арқылы сәйкестендіру жүйесін енгізуге болады. Дегенмен министр бұл бастамалардың мәселені түбегейлі жоймайтынын, тек шешудің бір жолы ғана екенін атап өтті. Жылдың басынан бері интернеттегі алаяқтықтың 11500 қылмысы тіркелген екен. Солардың ішінде ең етек алған схемасы тауарға немесе қызметтерге ақыны алдын ала алу. Екінші кезектегі схема банк қызметкерімін немесе құқық қорғау органдарының өкілімін деп жасалатын алаяқтық. 2022 жылдың басынан бергі кезеңде интернеттегі алаяқтықпен айналысатын 8 қылмыстық топ құрықталыпты. Олардың екеуі Нұр-Сұлтанда, екеуі Алматыда, ал Павлодар, солтүстік Қазақстан, Қарағанды облыстарында бір-біреуден және Шымкент қаласында бір қылмыстық топ. Тіпті түрмеде жаза өтеп жатқан адамның да интернеттегі алаяқтық әрекеттерді жасаған мысалдары бар екен. Алматы облысында жазасын өтеп жүрген азамат әлеуметтік желілерден тауарлар мен қызметтерді ұсынушылардың парақшаларына кіріп, мессенджер чаттарына енген, сөйтіп, әңгімеге тартып, әбден сенімге ие болған. Өзін оларға әріптес етіп көрсете отырып, қарызға ақша сұрайтын болған. Осылайша Қазақстанның түкпір-түкпірінен 30 адамнан ақша алып, сазға отырғызыпты. Жақында қанттың бағасы аспандап кеткені белгілі. Міне сол мезетті қалт жібермеген Алматы тұрғыны OLX.kz хабарлама сайтына қантты төмен бағада көтересіне және бөлшек саудаменде сатамын деп жалған жарнама таратады. Адамдардан ақшаны алып бой тасалап жүрген екен. 15 адамды алдап кеткен алаяқ ақыры ұсталған. Алаяқтардың жақыныңыз есірткімен ұсталды, оны босату үшін мына есеп шотқа мына мөлшерде ақша салыңыз деп телефон соғатын түрі де бар. Таяуда Қызылорда облыстық полиция департаментінің қызметкерлері интернеттегі мұндай алаяқтарды ұстаудың арнайы операциясын өткізген екен. Себебі облыс аумағында мұндай фактілер көбейіп 32 қылмыстық іс қозғалған еді. Азаматтар ондай алаяқтарға 24 миллион теңге аударыпты.
Арнайы операция барысында алаяқтықтың осы түрінің схемасы Қызылорда ғана емес, Алматы, Ақтөбе және Жамбыл облыстарында да біркелкі екені белгілі болған. Нәтижесінде осы аймақтарда интернеттегі алаяқтық әрекетті жасап келген 8 адамнан тұратын қылмыстық топ құрықталды. Оларды тінтіген кезде заттай айғақ ретінде 17 ұялы телефон, бейтаныс адамдардың аттарына сырттай тіркелген 15 абоненттік нөмір, жеке сәйкестендіру нөмірлерінің тізімі, 60 адамның толық аты жөні, ақша айналымы түсіріліп отырған блокнот тәркіленген. Қазір ұсталғандардың өзге аймақтардағы осындай қылмыстарға қатысы бар жоғы тексеріліп жатыр. Интернеттегі алаяқтардың арбауынан аман болғайсыздар.